Мынау қай жер мынау? Мен қайдамын өзі? Аяқ қолым бәрі ауырып тұр. Мынау не, мынау қай жер мынау? Түсінбедім. Мынау не, мынау не есік мынау? Че за есік мынау? Ей, сәлем! Сен басқа әлемге түсіп кеттің. Сен бұл жақта. Ей, сен кімсің? Мен қайдамын? Сөзімді бөлме. Ей, тұра тұршы, ей, мен қайдамын? Мына мен ше, өз өзім сезбей жатырмын ше. Мен айттым ғой жаңа, сен басқа әлемге түсіп кеттің. Сен мұнда, бұл ойынның шарты: сен есік таңдау керексің. Желтый дверь или красная дверь. Кез келген есікте де бір қорқынышты нәрсе бар немесе сынақ бар. Сен сол сынақтан өтуің керек. Ей, тоқта, сен кімсің өзі? Маған қайдан сөйлеп тұрсың сен? Бұл пранк па? Көп сөйлеме, ойынды баста. Бірінші ойынды бастамастан алдын саған кішігірім ережелерді түсіндіріп кетейін. Бұл ойында қызыл флагты және де қара киген адамды көрсең, дереу қаш, әйтпесе сен өлесің, өлесің, өлесің. Ей, қорықпа, адам, сен қайдасың өзі? Қара киген адам және қызыл флаг, түсінбедім. Түсінбейтін несі бар? Сен жай ғана есікті таңда. Мен саған айттым: красная дверь или желтая дверь. Маған ана қызыл есік ұнап тұрған сияқты, осыған кірейін. Ұнап тұрса, кір. Жарайды. Бұл не, манга магма? Сен бұл жерден аман есен өтуің керексің бұл сынақтан. Баста. Жарайды. Опа, достар, мен қорқып жатырмын осы жерден. Аяқта мен білмеймін, бір әлемге түсіп кеттің дейді. Қандай әлем екенін түсініп тұрған жоқпын мүлдем. Мынаған секіреміз енді. Опа, опа, мына құлап кетмейінші. Құлап кетсем, өлетін шығармын. Опа, бұл не тағы? Бұл тағы да таңдау. Сен тағы да таңдау жаста: красная дверь или желтая дверь. Сен бұл сынақтан аман есен өттің, енді сенің алдыңда қиындық күтеді. Мен сары есікті таңдаймын. Бұл не? Бұл не сонда, лабиринт па? Бұл лабиринттен өтуім керек сияқты ғой. Так, мұнда ештеңе жоқ. Мына қамалып қалмайын ба? Что қорқынышты болып жатыр ғой. Так, мына жақта, мына жаққа барып көрейік. Тупик емес сияқты. Жоқ, тупик па, не? Бұның өзі шығатын жері бар ма? Қайдан шығамын енді мен? Так, мында барып көрейік. Тупик, тупик көп екен ше мына жерден. Қараңдаршы, тағы тупик. Мында барып көрдім ба? Мен кірген шығармын да. Мында керек. Қызыл флаг, қызыл флаг бізге көрінді, қаш деп отыр. Қызыл флаг. Шығатын жер қайда? Мен енді қалай шығамын? Өліп қалмайыншы. Мынада жоқ па, не? А, міне, есік таптым. Уф, уф, шық, шық, бол. Уф, үлгердім. Мен қызыл флагтан қашып кеттім. Жарайсың, сен мықты игрок екенсің. Сен оны ұстағанда, сен әлдеқайдан өлетін едің. Ал енді есікті таңда. Бәлкім, бұл сенің өміріңнің соңы болуы да мүмкін. Ей, не деп тұрсың, ей? Мен қорқып тұрмын ше онда. Есік, есікті де қиындық сияқты. Мына қызыл есікке кіретін сияқтымын. Осы нормально сияқты. Бисмилла, бір, екі, үш. Уф.